Мақаланы аударып беремін. Қазақстан хаоста, және де батыс елдері не үшін оған көңіл аудару керек деген мақала екен. Бұл екінші бөлімі. How are Kazakhstan's major neighbors, Russia and China interpreting these events дейді. Қазақстанның ірі көршілері Ресей мен Қытай бұл жағдайды қалай түсініп отыр, қалай суреттеп отыр дейді. Тоқаев has appealed to the members of the CSTO, the security organization that ultimately replaces the Warsaw Pact for some countries of the former Soviet Union for help. Тоқаев ОДКБ шақырды дейді. Ол Варшавский пакт бойынша біраз мемлекеттер, совет мемлекеттері осындай өздерінің организациясы бар. Қауіпсіздігі бойынша дейді. In practice, this means an appeal to Russia, the most military capable of these states. Осы мемлекеттердің ішіндегі совет мемлекеттерінен ең армиялық қару-жарақтық күші келетін ол Ресей, сондықтан практикада шын мәнінде келгенде ол Ресейден көмек сұрады дейді. A Russian military intervention is unlikely, particularly given the current Russian military build-up around Ukraine, which has diverted many of the Russian forces normally stationed near the Kazakh border. Ресейдің армиясы ішке араласуы екі талай, особенно мына жағдайды еске алатын болсақ, Ресей мен Украинадағы қақтығыстар, армиялық қақтығыстар, бұл әдетте Қазақстанның шекарасында тұратын Ресей күштері, шекарада тұратындар осы Украина жаққа кетіп қалған дейді. However, Russia has strongest interest in Kazakhstan. Дегенмен Ресейдің Қазақстанға деген интересі өте күшті. Ranging from it is Baikonur Cosmodrome spaceport to the fact that Russia often relies on Kazakh gas as a backstop for insufficient Russian production. Ол мынадан бастаймыз дейді. Оның интересі Байқоңыр космодромы, және де факт, что Қазақстан өзінің жеткіліксіз өніміне, Қазақстанның газына қатты сүйенеді екен, қатты сенім артады екен Қазақстанның газына. China has a lesser but still important interest in Kazakh stability. Қытай Ресейге қарағанда азырақ, бірақ сонда да өте маңызды интересі бар Қазақстанның тұрақтылығында. Себебі the country supplies at least 5% of Chinese natural gas imports. Себебі бұл мемлекет Қытайдың кем дегенде 5% табиғи газын импорттайды екен қытайлар. Енді қарап тұрыңыз, Қазақстанның өзі не деген көп газ қолданады, ал бізде 16 миллион, ал Қытайда 2 миллиард, шамамен 2 миллиард адам, және де көп деген зауыттар бар, бүткіл әлемге тасымалдайды. Соған не деген газ кетеді, соның 5%-ның өзі ол өте көп ауқымды болуы мүмкін. Және де Қазақстанның көп газ өнімі бойынша ол Европа елдеріне, Батыс елдеріне, жаңағы ақш-қа жібереміз. We should expect both the CSTO and the Shanghai Cooperation Organization, of which all three countries are members, to play a role in this crisis going forward. Біз күту керекпіз дейді, что ОДКБ және Шанхайдың корпоративный орталық организациясы бұл үш мемлекеттің бірге тұрақты алға жылжуын қарау керек дейді. Emma Ashford. It is a tense moment in the former Soviet Union with Russian troops and tanks surrounding Ukraine on three sides. Бұл өте жаңағы тығыз нәрсе болып тұр дейді. Бұрынғы совет үкіметінің Ресейдің солдаттары, танкілері Украинаның төрт жағын ұстап тұр. The last thing Moscow wants needs is legitimate processes in the country it considered to be in its sphere of interest. Ресейдің ұнатпаған қаламайтын нәрсесінің бірі ол осындай мемлекетте болатын протесттер, көтерілістер, және де өзінің интересі бойынша сол мәселе болып тұрды. One Russian newspaper claimed that they, meaning the West, Ресейдің бір газеті былай айтыпты, олар
олар дегенім мұнда батыс мемлекеттерін айтып тұр. Launched a color revolution as a distraction on the eve of major Russian-US security talks. Сонда Ресейдің газетінің айтуы бойынша батыс түрлі түсті революцияны орнатып жатыр екен. Себебі ол Ресей мен ақш-тың қауіпсіздік әңгімелерін, қауіпсіздік жайында келісім сөздерін көңілге алмай, басқа жаққа көңіл бұру үшін істеп жатыр деп айтыпты. Moscow is looking for a hidden hand. Мәскеу жасырын қолға немесе көзге көрінбейтін іс-әрекетке қарап тұр екен. Мысалы үшін бір нәрселер өзінен-өзі болып жатады, сондай нәрсеге қарап тұр екен Мәскеу. The Kremlin doesn't accept the protests in Kazakhstan as genuine. Кремлин Қазақстандағы көтерілісті бұл шын мәнінде болып жатқан нәрсе емес деп, шын мәнінде емес, қатты серьезно емес қабылдап жатыр деп айтыпты. Мелинда Хериннің айтуы бойынша. The tragedy is that this uprising is happening while Russia is in full swing empire building mode to the west and the east. Бұл трагедия болып жатыр. Ресей толығымен империясын құрғысы келіп, батыс пен шығысқа қанатын жайғысы келіп тұрған сәтте болып жатыр дейді. The CS2TO operation is developing, and I will not exclude the north of Kazakhstan all of a sudden asking Mother Russia for protecting against foreign trained terrorists дейді. Так, операция ОДКБ дамып жүріп жатыр. Қазақстанның солтүстігі оған исключение емес. Қазақстан солтүстігі былай сұрау мүмкін. Ана Ресей бізді құтқар, шетелдің дайындалған террористерінен бізді құтқар деп айтып қалуы мүмкін дейді аяқ астынан. That may lead to a breakup of Kazakhstan. Ол Қазақстанның бөлінуін алып келіп соғады. China so far has not reacted, but it's watching its oil in mining interests in Kazakhstan like a hawk. Қытай болса, былай ешқандай реакция жасамады, бірақ ол қарап тұр, себебі Қазақстандағы қазба байлықтар, мұнайға интересі өте жоғары, және де қырғиыл құсап қарап тұр дейді. Ariel Cohen айтыпты. Is there any way the US government can or should engage in the situation? Енді ақш үкіметі істей алады ма, немесе істеу керек па, осы ситуацияға байланысты араласу керек па дейді. Yes, я деп жауап берді. Мелинда Херин деген. Washington needs to tell the Kazakh authorities to stop throttling the internet and to avoid violence. Вашингтон Қазақстанның үкіметіне, Қазақстанның жоғарғы сатыдағы адамдарына интернетті тоқтатуды, интернетті өшіріп тастауды тоқтатыңдар, және де violence деген қару-жарақ қолдануды, және де қатал нелерді қолдану, қатаң іс-шараларды қолдану тоқтатыңдар дейді. Ол мирный протест, ол онлай дұрыс қабылдаңдар деп айтып, Вашингтон араласу керек дейді. In the long term, the United States must press the Kazakhs to hold legitimately free and fair elections, or else they will see more and more protest activity. Ұзақ мерзімге салатын болсақ, ақш Қазақстанды басу керек, себебі Қазақстанда дұрыс ашық не болу керек дейді. Дұрыс, ашық, және де әділ сайлаулары жүру керек, немесе бұндай протесттер қайта-қайта бола береді деп айтты Мелинда Херин. The US government has a limited ability to intervene in this crisis. Бұл кризиске ақш үкіметінің араласуына шектеулері бар дейді. The United States has little influence in Kazakhstan and it doesn't even have an ambassador there at the moment. ақш Қазақстанға өте аз влияние жасай алады, ықпал жасай алады, себебі
және де Қазақстанда дәл қазір амбассадор да жоқ дейді, посол да жоқ екен Қазақстанда. In addition, many of the tools that the United States would normally use in this kind of situation, i.e. sanctions, are poorly suited for the Kazakh case. Сонымен қатар көптеген іс-әрекеттер, ақш әдетте қолданатын іс-әрекеттер, мысал үшін санкция қойып тастау, ол Қазақстанның жағдайына өте қиын, ол келмейді. Себебі major American energy companies are deeply integrated into the Kazakh economy. Себебі Американың ең үлкен деген энергия компаниялары Қазақстанның экономикасына терең кіріп кеткен дейді. And the sanctions on these industries would risk production shortfalls that could impact America's European allies. Себебі Қазақстанға салған санкциялар бұл промышленность, бұл өндірістер, ол өнімге алып келетін риск, және де Америка, Европа, Американың европалық союздарына өте кері жаман әсер етеді дейді. In addition, given the Russian, ол жерде мен пікірімді айтпай салайын, мынау болып жатқан Украина мен Ресейде болып жатқан сәтте көбісі айтады, Қазақстанға санкция салу мүмкін, мынау деп. Қазақстанға никак санкция салмайды, олар білет, Қазақстан осындай іс-әрекет болып жатқанын, через Қазақстан болып жатқанын білет, бірақ Қазақстанға санкция салмайды, себебі олар миллиардтаған ақша алады бізден, иә. Себебі біз Қазақстанның өзі миллиардтаған ақша тауып жатыр, өзінің 10%, 20%-мен, ал оларда көптеген мұнай және де басқа қазба байлық орындарын алып отыр, және сол қазба байлықтардан оларда 80-90% бар. Сондықтан да олар ешқашан ондай запрет қоймайды, себебі өздері пайда көріп жатыр. In addition, given the Russian sensitivity to the perception that the United States supports so-called color revolutions in the region, support for the Kazakh protests is liable to increase tensions with Moscow and unhelpful step in the current environment. Және де сонымен қатар жаңағы Американың оған бұл іс-әрекетке көңіл аудармайтыны дейді да. Сонымен қатар Ресейдің perception that the United States supports, оның сенситивный, чувствительный ол қабылдап жатқаны дейді. ақш осындай түрлі түсті революцияны осы регионда Қазақстанның көтерілісшілерін қолдап жатыр деу мүмкін дейді да. Бұл unhelpful step in the current, қазіргі жаңағы ортада ол дұрыс емес нәрсе дейді. The best approach for the US government here is likely to be a hands-off one, at least until more is known about the developing situation. Қазір ең дұрыс іс-әрекет дейді ақш-тың үкіметіне, ол қолын жаңағы қалтасын салып отыру, тыныш, пока алда не болатынын, ситуацияның қалай дамитынын, өршуін, соны қарап отыру дейді. Эмма Эшфорд айтты. Келесі соңғы мәлімет, we should be concerned about chaos and chaos not destroying the significant achievements of the people of Kazakhstan. Біз бұл хаосқа Қазақстанның адамдары осындай жетістікке жеткен бойынша көңіл бөлуіміз керек дейді. It is a large country, 3 time zones with considerable resources of oil, gas, uranium, wood, wheat, and many other important commodities. Қазақстан өте үлкен мемлекет, 3 түрлі уақыты бар дейді. Мысалы, Батыста басқа, Алматыда басқа деген сияқты. 3 түрлі уақыты бар, және де өте көп ресурсы, мұнай, газ, уран, бидай өнімдер, және де көптеген басқа маңызды қолданылатын өнеркәсіптік нәрселер бар дейді. It has an educated and tolerant people that suffered a lot in the Soviet era. Совет өкіметі кезінде білімді және де өзін ұстанды мықты адамдар қанша қиын болып көрген деді. The United States should definitely collect and analyze information, talk to everybody, protest considerable American investments there, and support sovereignty, territorial integrity, and the secular nature of Kazakhstan, which has excellent relations with the United States. Ariel Cohen айтты, Америка өте көңіл аудару керек, анализ жасау керек, сөйлесу керек, және де Қазақстанның территориялық несіне көңіл аударып, Қазақстанды сақтап қалуға үлкен үлес қосу керек дейді. Енді тез аударып жібердім, бір-екі сөзін қысқартып, Ariel Cohen айтты. Осымен бітті бұл екінші бөлім мақала.